Ресейлік әншерулердің көшін бастаған хит әуендерді енді тек караокеде емес, кинотеатрда да шырқайтын болдық. Тимур Бекмамбетовтың командасы жаңалық ашып, батыс киногерлерінен бір адым озық шықты. Күні кеше олар Мәскеуде «Самый лучший день» атты караоке комедия жанрында таспаланған тың туындыларының тұсауын кесті. Енді кинохиттің бас кейіпкерін сомдау қарапайым көрерменнің де қолынан келетін дүние. Бұл сөзіміздің дәлелі «Самый лучший день» атты картина түсірілме қатысқан отандық футбол жанкүйерлері. Ташжолда алат аяғын ойнатып тұрып, кәдімгідей табысқа кенелетін Петя Васютин ауыл қыздарының арманына айналған. Ал жігіттің төресі болса, таңдауын баяғыда-ақ жасап қойыпты. Тіпті сырға салып қойған қалымдығы да бар. Болашақ жары Оля да қол қусырып отырған жоқ. Жол бойындағы жанармай бекетінде, бақандай бас кассир қызметінде. Здравия желаю. Инспектор Васютин, будьте любезны, ваши документы. Не снимай, что ты так снимаешь. Дурачок, я не камень. Дәл осы арумен Петясын тағдыр тоғыстырғанда оның өмірі қақпақыл ойнап кетті. Аузына арақ алмайтын жігіт ішімдікке салынып, қаладан келген жұлдыз сымақтың арбауына түседі. Ақыры қалымдығының көзіне шөп салып, есінен адасқандай күй кешеді. Басқаларды өз ырқына бағындыра білген мәскеулік ерке сылқымды сомдаған әнші Ольга Серябкина. Бұл оның кинодағы дебюты. Тәжірибенің жоқтығына қарамастан Серябкина іріктеуде талай азулы актрисаларды артта қалдырған. Кейіпкеріме екеуміз мүлдем ұқсамаймыз. Оның жан дүниесіне үңіліп ұғыну үшін үлкен жұмыс атқардым. Мен ойнай алмаймын, тек өз кейіпкеріме айналуыма тура келді. Инна Чурикова, Елена Яковлева, Михаил Боярский. Аты жер жаратын метрлар мен кино әлеміне жаңадан тәй-тәй басқандар түсірілім барысында бірден тіл табысып кеттік дейді. Тіпті мушкетер Боярский қазіргіні хит әндерін орындап, заманауи образымен таң қалдырды. Я услышал. Мен актерлық құрамда кімдер барын естігенде бірден келістім. Менің бар екенімді білген бойдақ киноға түскісі келгендер болыпты. Чурикова мен әріптес болудың өзі үлкен жетістік емес пе? Оқиға желісін зілсіз әзілге құрап, кино бойы көзіңнен жас аққанша күлдіре білудің өзі асқан шеберлік. Эмоцияң басылғанда ғана фильмнің айтары не болды деп талдауға кірісесің. Самое главное. Ең бастысы мықты команда жинау еді. Және жаңа жылдық дәстүрден жаңылмай керемет көңіл күй сыйлайтын фильм жасау. «Самый лучший день» жаңа жылдық дастарханның төрінен табылатын тәтті десерт іспеттес. Дәмін татсаңыз болғаны қосыла ән салып, ағыл-тегіл эмоция жетегіне еріп кете бересіз. Қазақстандық көрермен караоке комедия кейіпкерлеріне қосылып, аспандата ән шырқап, жарқылдай күліп бір жасап қалам десе, 24 желтоқсанда осы киноны көруіне болады. Что касается зарплаты, ее не платили, поэтому здесь все печально. Вот, я был такой же худой, как вот твой оператор. Айтолқын Ықсан, Никита Хасанов, арнайы ревью үшін Мәскеуден.